Қайырлы күн оқушылар. Бүгінгі тақырып айнымалы алгебралық қосынды. Есептер шығарудан бастаймыз. Айнымалылардың берілген мәндеріндегі өрнектің мәнін табыңдар дейді. Мынау айнымалы А деп отырған. Мынау әріпті өрнек. Мынау А-ның мәндері 4, минус 5 деген, мысалы А-ның орнына кез келген бір мәндерді берілсем, мынау өрнектің мәндері өзгере береді. Жалпы бүгін тақырып айнымалы алгебралық қосынды. Осыларды қосып есептейміз қазір, немесе азайтып. Біріншісінен бастаймыз. 2 қосылған 3 А. Мұндағы А деп отырғанымыз 4. Және 5 деп берілген. Сонда мен жазғанда былай жазамыз. 2 қосылған 3 А тең болады. 2 көбейтілген қосылған 3 көбейтілген А-ның орнына 4 қоямын. Сонда 2 қосылған 12 тең 14 шығады. Келесі де дәл сол сияқты. 2 А қосылған 3 А тең болады. 2 қосылған 3 көбейтілген А-ның орнына минус 5 қоямын. Минус 5. Сонда 2 мына 15 болады, таңбасы теріс болады. Минус 15. Бұдан азайтылады 13, таңба теріс болады. Екінші есепті көрсетейін. 2-ді де дәл сол сияқты берілген. 7 азайтылған 2 B. Мұндағы B деп отырғанымыз минус 1-де 3 болып отыр екен. Демек былай есептейміз. Минус 7 2 B тең болады. 7 азайтылған 2 көбейтілген минус 1 тең болады. 7 2 таңбаны 1-дей таңбаларды көбейтсек плюс болатын еді. 2 сонымен 9 деген шығады. Келесі 7 минус 2 B-ның орнына келесі нені қоямыз? 3-ті қоямыз. 3-ті қоямыз. Сонда 7 азайтылған 2 көбейтілген 3 тең болады. 7 азайтылған 6 тең 1 деп шығады екен. Қалған 3 пен 4-ті үйде өздеріңіз орындайсыздар. Келесі есепте жаңағы есепке ұқсайды, орындарына қою керек. Бірінші есеп берілген жазбай қойын, сразу қойып кете берейін. X-тің орнына 5-ті қоямын. Y-тің орнына 3-ті қоямын. Азайтылған 3 тең. Осыны есептейміз. Енді ортақ бөлімі 8 бен 2-ге 8 болады. 8-ді 2-ге бөлемін 4, 8-ге бөлемін 1. Демек 5 қосылған 12. Мына жерде таңбаны жазамыз. Азайтылған 3 тең 8. Мынаның өзін жазайын. Қосып жазамыз. Сонда 17 шығады. Азайтылған 3. Аралас сан түрінде жазсам 2 бүтін 8-ден 1. Енді мынау 3-ті аралас сан түрінде жазайын. 2 бүтін 8-ден 8 деп. Сонда азайтып есептесек минус 8-ден 7 шығатындығы белгілі. Келесі 3-ті есептеп көрсетейін. Берілген орындарына қойып есептейін. 7-нің орнына 7 бөлінген x-тің орнына 2 жазам. Азайтылған 9, y-тің орнына 4 жазам. Қосылған 1 тең. Ортақ бөлім 4 пен 2-ге 4 болады. Мынаған 2-ден. Сонда 14. Мынаған 1-ден. Азайтылған 9. Мына жерде таңбаны жазамыз. Қосылған 1 тұра берсін. Енді мынаны есептесек 5. Мына жерде 4 қосылған 1. Сонда аралас сан түрінде жазсам 1 бүтін 4-тен 1 қосылған 1 екеуін қосатын болсақ 2 бүтін 4-тен 1 деген шығады екен. Қалғандарды соған ұқсайды, орындарына қойып есептейсіздер. Қалған 2 және 3, 4-ті өздеріңіз орындайсыздар. Келесі есепті айтады.
Өрнектегі дейді, а айнымалысының қабылдайтын мәндерін жазыңдар дейді. Қабылдайтын мәндері былай табамыз. Мысалы, а-ның орнында, мысалы, бізде 0 болмайды. Мысалы, сан, кез келген санды 0-ге бөле алмаймыз. Соны ескере отырып табамыз. Мысалы, бірінші есепте былай табылады. А тең емес 0 деп табылады. Егер 0-ді қойсам, оның мағынасы болмай қалады бөлшектің. Демек, мен жазам, а тиісті минус шексіздікте 0-ге дейін. Бірігу 0-ден плюс шексіздікке дейін деп бос сандардың бәрін қойсам болады. Мысалы 0-ден басқа 1-ді қойсам болады, 2-ні қойсам болады, минус 1-ді қойсам болады. Тек 0 қоя алмаймын. Сол секілді екінші есепте де 6-дан басқа сандардың барлығын қоя аламын. Мысалы а деп жазам. А тең бола алмайды. Неге? 6-ға. Себебі 6-ны қоятын болсам бөлшектің бөлімі 0 болып қалады. Сонда а тиісті болады. Минус шексіздіктен 6-ға дейін. Бірігу 6-дан плюс шексіздікке дейінгі сандардың бәрін қойсам болады екен. Келесі үшінші есепте мысалы минус 1-ді қойсам болмайды және плюс 1-ді қойсам болады. Болмайды. Демек мен а-ның орнына а тең емес плюс минус 1-ді қоя алмайды екен. Сонда а тиісті болады. Минус шексіздіктен минус 1-ге дейін. Бірігу минус 1-ден 1-ге дейін. Бірігу 1-ден плюс шексіздікке дейінгі сандардың бәрін қоя алмайды екенмін. Қабылдайтын мәндерін жазыңдар дейді. Қабылдайтын мәндері. Қабылдамайтын мәндері 0, 6, 1 болса, қабылдайтындары 0 болады да сонда. Келесі есепте. 38-ші есеп. А санынан 3 есе артық санын жаз дейді біріншіде. 3 есе артық болса 3А болады. Екіншіде 2 есе кем сан дейді. Д-ны 2-ге бөлеміз. Үшіншіге. 3-тен 1 бөлігі дейді. М-ді 3-тен 1-ге көбейтеміз. Төртінші. 14% тап дейді. 14% 0,100-ден 14. Н боласылады. Бесіншіде. А саны 20% артық. 25% артық сан дейді. 125 А болады. 1,100-ден 25. Алтыншыда. 30%-ға кеміп 0,3 таптасасам, бірден соны 0,7 В деп шығады екен. Өте оңай. Келесі есепте қайық екі есеп берілген екен. Негізгі 634-ші есеп. Негізгі формула мынандай. Номер дейсің. S V көбейтілген T де жолды анықтау үшін. Енді А километр және В километр деп отыр. Өзен ағысымен болса онда қосылады. Өзен ағысына меншікті жылдамдық қосылады. А километр сағат қосылған В километр сағат көбейтілген тының орнына 1,14 сағатты көбейтем. Сонда есептесек, мына жерде 1,14 А километр қосылған 1,14 В километр деген жауап шығады екен. Келесі номер 635-ші есеп. Периметр берілген. Периметр тік төртбұрыштың ені мен ұзындығының қосындысы осы 22 деп тұр. В берілген, В 4 сантиметр болып тұр. Және ауданы тап дейді. Ауданы ені мен ұзындығының көбейтіндісі. Бұдан А плюс В. Мынау 2 бөлі болып өтеді. 22-ні 2-ге бөлсем 11 болады. В-ның орнына 4-ті қойсам мына жерге 4 сантиметр еді ғой. Мына жерде сантиметр. Тең 11 сантиметр. Сонда А деп отырғанымыз 7 сантиметр шығады екен. А, В белгілі. Сонда S 4 сантиметрге көбейтемін 7 сантиметрді. Сонда ауданы шығады екен 28 сантиметр квадрат болады екен. Келесі соңғы есеп мәтінде есеп болып отыр. Енді бұл былай дейді.
Birinci деп қояйыншы. Асан мен Үсеннің балықтарының қосындысы x болсын. Екінші былай дейді. Асан дейді, аулаған балықтарының саны барлық аулаған балықтарының санынан 9-ға кем дейді. Демек Асан мен Үсен x балық ауласа, одан аз деп отыр. Қаншаға? 9-ға. Енді Үсен айтады. Үсен аулаған балықтар саны Асандықтен дейді 9 7-ге кем деп отыр. Асан осынша аулады бізде. Демек бұдан тағы 7 нақты істеймін. Енді 3-ші. Асанның орнына мынаны қояйын. X минус 9-ды Үсеннің орнына мынаны қояйын. Қосылған X минус 16. Тең ол неге тең? X-ға тең. Сонда мына жерде 2X мынау минус 25 тең x-ға. Бұдан 2x минус x, мына теңдікті мына жағына өткіземін, x болады. Мына жаққа өткіземін, 25 болады. Сонда x тең 25. Екеуі бірігіп 25 аулаған екен. Енді бүйтеді. Асан мен Үсен екеуі барлығы неше балық аулады? Барлығы 25 балық аулады. Есеп аяқталды. Ал Асанды анықтау үшін 25-тен 9 алып тастаймыз. Сонда 16 шығады. Ал Үсенді анықтау үшін 25-тен алып тастаймын. 16-ны 9 шығады екен деп таба саламыз. Енді бізге оны сұрамаған, екеуінің бірігіп қанша болады деп отыр. 25 шығады екен. Назарларыңызға рахмет. Осымен сабақ аяқталды.